Тұрғындардың айтуынша балалар алаңы жоқ. Кезіндегі Совет үкіметінен қалған ойын алаңының қалдықтары ғана. Жаз шыға салысымен ойын баласының үйі тоқтамайтын әдет емес пе? Ойын баласы бірнеше көше асып жоғары Спартака, Глинки көшелеріндегі өзге тұрғын үй аулаларына орналасқан ойын алаңына барып ойнауды әдетке айналдырған. Ал ата-аналар болса балалармен бірге еріп ойын алаңын іздеп көше кезіп кеткен. Жылы мен өзім ЖКХ-ға осы үйдің тұрғындарынан заявление алып, қолдарымен ЖКХ-ға барған болатын. Ол уақытта маған сол ЖКХ-дағы мамандар айтты, сіздердің үйлеріңіз планда жоқ, жоспарда жоқ, жоспар енді 2025 жылы құрылады деді. Енді ол 2025 жылы құрылғанға дейін біздің енді балашағамыз бәрі енді осы топырақта ойнап жүреме. Сол жағынан бізге көмектессеңіздер деп мемлекет тарапынан. Мына үйдің бәріне жаз басталса бітті, топырақ кіреді, шаң тозаң кіреді, мына жерден балалардың үсті бастарының бәрі аяқ киімдерінен аяқ киім қалмайды. Қаншама бала мына жерде ойнайтын балалардың саны бір 100 кемі 100 бала ойнайды ғой, мына есіктің алдында ойнайтын қарап тұрсаңыздар ешқандай условия жоқ балаларға. Ешқандай ешнәрсе жоқ болмағандықтар балалар мына гараждың төбесінде, біресе ана жақ гаражда, біресе мына жақ гаражда, және де ар жақ көшелерге кетіп қалады. Докучаева көшелерінде. Физкультура 16 мен мына Рысқұлова көшесінің тұрғындарының шағымы, мына жерде балалар ойнайтын алаң жоқ. Осыған осы мемлекеттің тарапынан бізге көмектессе, мына жерге балалар ойнайтын алаң салып берсе, одан кейін мына жерде қарттар бар, қарттардың отыратын жері де жоқ. Балалар ойнағанда балалар мына жерден құлайды, жарақат алады. Осы алдыңғы жылы скоримен екі баланы алып кетті. Тағы да мына жерлерге тағы да көп жұмыстар керек. Енді сол біздің шағымыз осы. Осы тұрғындардың енді осыны мына ақжағылылар бізге көмектесе, бізге сол біздің шағымыз, айтатын шағымыз осы сіздерге. Жалпы площадка туралы, одан кейін үй туралы қандай шағым бар сіздерде? Үйге келетін болсақ, мына подвалдың бәрі жөнделмеген. Бұл 30 жыл болды мына үйге жөнделмегелі. Күрделі жөндеуден өту керек негізі. Оған КСК халыққа мұнымен шағым бітпеді. Тағы да тұрғындардың берекесін қашырған жылу мен үйге канализациядан келетін жағымсыз иіс те бар. Осы жылғы қыста физкультурнай 16 мекенжайындағы көп қабатты үйде жылу құбыры жарылып істен шыққан. Тұрғындар қақаған қыстың ортасында жылусыз қалып, арнайы мамандарды жалдап жылудың жөндетіп, әупірімдеп қыстан әрең шыққан. Мына атапетельный трубалар бізде үй салғаннан бері ауыспаған. Қыста міне неше рет суды жарды. Суды жарды, үйімізде кішкентай қаншама балалар тұрады. Қыста енді тағы да өстіп жарылса, бізде жайғанақ жалғап беріп қойды, сантехниктер келіп временно деп айтты. Енді қыста жарылса, енді оны тағы да енді қаншама бала жылусыз отырамыз ба? Біздің Семейдің аязы деген білесіздер өздеріңіз қатты болатын. Осы жағынан да көмектессеңіздер, КСК-дан бізге көмек болмай тұр қазіргі кезде. Сол үшін біз осылай енді үкімет тарапынан, мемлекет тарапынан көмекке жүгінгіміз келіп отыр. Физкультурная 16 мен Рысқұлова мекенжайының тұрғындары өз шағымдары бойынша жұмыстардың жүргізіліп, балалар ойын алаңы мен үйдің жылу мәселесінің шешілуін талап етуде. Еркен Азатқожа, Сұңқар Толымхан, Арлайын Сақов, ТВ6 телеарнасы.